Біздер үшін, әрбір қазақстандық үшін, біздің ұлтымыз үшін, біздің мемлекетіміз үшін, отандастарымыз үшін өте ерекше мереке деп санаймын. Себебі 4 маусым бұл біздің елдігіміздің, егемендігіміздің, тәуелсіздігіміздің, мемлекеттілігіміздің, мықтылығымыздың белгісіндей болған рәміздер күні. Рәміздер күні, туған күні деп айтамыз. Негізі рәміздерімізді қадірлеп, қастерлеуді тағы бір мәрте еске салып, ұрпаққа үйрететін ерекше күн деп санаймын. Сондықтан бұл мемлекеттігіміздің мықты белгісі, бұл күнге өте ерекше қарауымыз керек. Әрбір отбасында, әрбір шаңырақтың астында осы сәтке ерекше мән беріліп, керемет мереке екендігін балаларымыздың құлағына құйып өсіруіміз керек деп ойлаймын. Сонда ғана біздің балаларымыз елдігін көрсететін мықты азаматтар болып шығатыны даусыз. Бұлай қарасаңыз, 31 жыл уақыт, 30 жыл дейікші енді шамамен, дөңгелектеп, 30 жыл бір жігіттің бір орда бұзатын жас екен. 31 жыл бұрын біз кеңестік кезеңнің соңғы жағын көріп қалған ұрпақпыз ғой. Біз енді ең алғаш рет өзіміздің еліміз бар, біздің мемлекетіміз бар, біздің көк байрағымыз, туымыз бар екен, біздің өзіміздің әнұранымыз бар, біздің елтаңбамыз бар деп, нағыз жастық жалынымыз сондай жалындап тұрған кезде, қуанған сәтім менің күні кешеге дейін көз алдымда. Әрбір жаңалыққа, әрбір қуанышқа, елдің осындай бір тәуелсіз ел болғанының өзіне бір жүрегіміз жарылып қуанған сәтіміз ерекше есімде қалыпты. Одан әрі біз 30 жыл бұрын отау құрдық, өзіміз үйлендік. Дүниеге балаларымыз келді. Кейін балаларымыздың өмірдегі алған ұстанымдарына, бағыт-бағдарына қарап отырсам, біздің балаларымыз тәуелсіздік алған кездегі дүниеге келген балалар ғой енді, тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында. Олар бізден өзгеше екен. Олар бізден батыл, біз сияқты емес, ешқандай жалтақтамайды, ешқандай бір алаңдаушылық сезім жоқ. Себебі олардың көз ашқалы көргені желбіреп тұрған туы бар, жарқырап тұрған елтаңбасы бар, ұрандатып тұрған әнұраны бар, өз тәуелсіз мемлекетінде дүниеге келген балалар екен. Сондықтан олардың мінезі де қайсар, олардың айтатыны да анық, олардың мақсаты да биік. Міне осы сәтте дүниеге ұрпақ әкеліп, осы сәтте осындай керемет тарихи сәтке куә болғанымыз біздің ең бір ерекше өлшеусіз бақытымыз деп санаймын. Сондықтан мен үшін, біздің отбасымыз үшін мемлекеттің мықтылығы, мемлекеттіктің белгісі, әрбір рәміз өте ерекше орын алады. Себебі рәміздердің дүниеге келген сәтінен бастап құрылған отауымыз бүгін әрине жақсы деңгейде деп ойлаймын. Керегесі кең, босағасы берік, біздің мемлекетіміз қалай қарыштап өсіп келе жатса, біздің өзіміздің кішкентай шағын отбасымызда дәл солай бекіп келе жатқан отбасы ғой. Сондықтан қазіргі таңда енді біз балалардың жақсы жаңалықтарымен әлемнің әр түпкірінде жүрміз. Димашымыз әрине көптің көңілінен шығып, бір үйдің ғана баласы емес, бүкіл елдің баласына айналып, қазір қазақтың туын желбіретіп, әлемнің әр түпкірінде өзінің кештерін өткізіп, концерттерін беріп жүр. Сол сәтте маған Димаштың концерттерінің ішінде бағдарламасындағы бір ерекше қатты ұнайтын бөлігі, ол әрине
ұлттық музыкаға, дәстүрлі ән күйге арнаған, қазақ әндерге арнаған бөлігі. Сол сәтте бірнеше рет міндетті түрде, қай жерде отырсам да, сахнаның артында жүрсем де, міндетті түрде шығып сахнаға, залға қараймын. Келген көрермендерді бақылағанды өте жақсы көремін. Сол сәтте қазақтың күйі ойнап, әні шырқалған кезде, мыңдаған адам жиналған стадиондарда көзімізге сондай бір ерекше көрініп, жанымызға жылу беретін бір әдемі көріністер болады. Ол әрине қазақша ән орындалып, күй тартылған кездегі мың сан адамдардың арасынан әр жерден бой көрсетіп желбірейтін біздің көк байрағымыз. Көбіне елді сағынған, шетте жүрген отандастарымыз, қандастарымыз мұндай концерттерге кәдімгі көк туды қолдарына көтеріп, төбелеріне көтеріп, көк туды жамылып келеді. Міне сол кезде біз бақытты екендігімізді, көк байрағымыз желбіреген, атымыз бар, затымыз бар, мемлекеттің азаматтары екендігімізді сезініп, төбеміз көкке жетеді. Әр анаға, әр шаңыраққа, әр отбасына осындай бақытты тілеймін, шын жүрегіммен. Алаңсыз ұйқыдан оянып, тыныш көк аспанның астында осындай алтын қыраны самғайтындай керемет көк байрағы желбіреген мықты мемлекеттің аясында кәдімгі тып-тыныш топырағымызды басып ояну қазіргі заманда көп елде, көп анаға, көп балаға, көп отбасына арман болып отыр. Біз осы күнімізге шүкіршілік етеміз. Еліміздің іргесі берік болып, тұғыры мықты болып тәуелсіздігіміздің, біздің рәміздеріміз жарқырап, көк байрағымыз жайқалып тұрса, содан артық бақыттың керегі жоқ. Қазақ халқының біздің ата-бабамыздан келе жатқан ұлттық бір ерекшелігіміз, ол біздің ұлттық болмысымыз ең алдымен. Ол біздің ұстанымымыз, салт дәстүріміз. Ешкімге ұқсамайтын, өзге халықтарда жоқ рухани бір керемет мәдениетіміз. Міне осының барлығын ең алдымен ұрпаққа жеткізетін, ұрпаққа өзінің ақ сүтімен бойына сіңдіретін ананың қолында. Ананың рөлі өте ерекше. Сондықтан баланың патриот болып, отан сүйгіш болып, мемлекетшіл болып өсуіне ең алдымен үйдегі берілетін тәрбие қатты әсер етеді. Егер баланың анасы, шешесі, кәдімгі қазақы тілмен айтқанда, шешесі ұлтжанды болмаса, өзінің тілін білмесе, өзінің дінін қадірлемесе, өзінің ұлттық мәдениетін, руханиятын, ән жырларын, күйлерін, барлық дәстүрін, салтын білмесе, баланың ертеңіне үлкен кеселін тигізеді, зиянын тигізеді. Ананың осындай дүниелерді білмеуі. Сондықтан қыз бала бүкіл ұлтты тәрбиелейді деп, біз қыз баланы қазақы, барлық салт дәстүрді білетін, ең алдымен қазақша сөйлейтін етіп тәрбиелеуіміз керек. Ана тілінде сөйлемесе, бала ол тілді керек етпейді. Егер шешесі қазақша сөйлемесе, балаға қазақ тілінің ешқандай қажеті болмай қалады. Міне бұл деген өте қазіргі біздің қазіргі таңдағы, қазіргі заманымыздағы ең бірінші өзекті мәселеміз осы болу керек. Мән беретін. Яғни ұрпағымыз дұрыс болсын десек, ұрпақты дүниеге әкелетін ана тәрбиелі болу керек. Ана елді сыйлай білу керек. Келген жерін сыйлай білу керек. Отанын қадірлей білу керек. Рәміздерін керемет қастер тұта білу керек. Міне сол кезде ғана бала дұрыс болады. Ол әлдеден бастап сіңетін
мына әдептің, өнегенің, үлгінің, тәрбиенің орны өте ерекше. Баласына орысша сөйлеп отырған, орысша ән айтып, болмаса бір шетелдік музыканы қосып қойып, телефондағы түрлі каналдарды бере салып жүрген анамен бесігіне бөлеп, әлдейін айтып, айналайынын күнде айтып отырған ана мен әженің ерекшелігі жер мен көктей. Сондықтан осы жаққа көп көңіл білуіміз керек. Қадыр Мырзалиннің мына өлеңін екінің бірі біледі. Ана тілің арың бол, ұятың боп тұр бетте. Қараңызшы, екі-ақ сөзде ар мен ұят деген сөзге қатысты барлығын тіреп қойды. Ата тілі деп айтпайды ешқашан, ана тілі дейді. Ана мекен деп айтпайды, ата мекен дейді. Әрқайсының өзінің орны бар, әрқайсының өзінің реті бар. Сондықтан тіл, яғни ана арқылы жетеді екен. Ал егер тілден айырылса, онда біз Қадыр ағамыз айтқан арымыздан да айырыламыз, бетімізде тұрған ұятымыздан да айырыламыз. Міне, тілді білмейтін анадан бетінде ұяты жоқ ұрпақ, арын ойламайтын бала дүниеге келеді. Менің ойым осы. Осыны қаттырақ, батырыңқырап айтып жүрмін. Себебі шын мәнінде қазір бізге осыны жолға қоятын кез келді деп санаймын. Сондықтан осының қадірін білетін, сөздің мән мағынасын, жай жапсарын түсінетін саналы ұрпақ берсін баршамызға. Мемлекетіміз мықты болып, көк байрағымыз желбіреп, жарқырай берейік. Барша халықты бүгінгі рәміздер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Әнұранымыз шарықтап, әр қазақтың жүрегінен орын ала берсін. Және тағы да бір өзімнің көңіліме өте ерекше әсер беретін керемет бір ән бар. Соның бірақ қайырмасында барлық біздің рәміздерімізге, біздің туымызға, көк байрағымызға деген үлкен құрмет белгіленген деп ойлаймын. Ибрагим Ескендірдің айтатын көк тудың желбірегені жаныма қуат береді. Таласқа түссе жан мен ту, жан емес маған керегі, көк тудың желбірегені дейді. Әрқашан көк туымыз желбірей берсін. Амандықпен жарқын болашаққа бірге қадам жасай берейік.